құрметті серіктестер жалғасы қаңтардың ә, 11-12 он аралығында астана уақытымен сағат бірде аяқталатын бір қосу бір акцияның жалғасы мысал жаңа бізде коктейльдің үш түрі бар белковый коктейль дейді иә ақуызды коктейль слим коктейль детокс коктейль деп үшке бөлінеді соның жаңа міне слим коктейльді жаңағы клубниканың дәмі барды беріп отыр екен сосын кейін жерде мсм метил сульфанил метан деген өте жақсы мына біздің жаңағы органикалық ә, мына өзіміздің қимыл тірек аппараттарымызға арнап берілген өнім болып табылады сондықтан осы өнімді де назар салыңыздар әсіресе буын буын сүйектен ауырып сырқайтын климакс болып әйел адамдар тез жаңағы остеопороз ауруға душар болады екен сондықтан осы өнімді қолдану арқылы өз өздеріңізді сақтандыра аласыздар сондықтан назар аударыңыздар екінші он бір беттен тұрады екінші бетті ашып жатырмын мультиколлаген алдыңғы айда мен осы жаңа шыққан мультиколлагенді іштім бұл мультиколлаген біздің мына жаңағы ә, еттеріміздің шеміршегіміздің сүйек е, соның сыртында жаңағы мына еттер деген нәрселер қаншама қан тамырлар жаңағы ә, ә, жауып ұстап тұр ғой бір біріне байлап байламдар бар болып тұр соның барлығына таптырмас бірін бірін жақсы деп ұстап ә, беріп отыруға өте жақсы ә, ә, қолайлы келген жаңағы мультиколлагенді емдік комплекс болып табылады бұны ішкенде сіздер ойламаңыздар тек қана буын сүйекке болды деп бұл жүрек жүрек қан тамырлар сосын кейін бауырды сақтау процесс дегендердің бәріне емдік әсерін береді екен өте жан жақты бателдің өнімдері жалпысы білесіздер иә өте жан жақты өнімдер болып табылады біз қазір мысалы буын буын сүйекке десек ол жаңа біздің жүрек жүрек қантамырларымызға дейін емдік әсерін беру арқылы біздің терімізге де біздің жаңа буын буын сүйекке де қос қостан жан жақтан емдік әсерін береді сосын кейін осы жаңағы зымбірдің ұсатылған зімбірді капсула түрінде жасап шығарған осы жаңағы зімбір тамырын ә, жаңағы капсуламен ыңғайлы ішуге күнінде бір мезгіл ішу арқылы тұмау сырқаудың кезінде иммунитетті көтеру мына сезонный простуда деген қазір мына қос қостан кетіп жатқан жаңағы тұмау ә, сырқау иә күш бермей жатыр ғой мына тұмау сырқау сол кезде осы жаңағы зімбір қосылған зімбірдің мына жаңағы ұсатылған и капсула түрінде шығарып қойған осы жаңағы тамырды алып қолдансаңыздар иммунитетті көтеріп қана қоймай жалпысы тұмау сырқауға қарсы тұруға көмегін береді күнінде бір ақ мезгіл ішуге болады сонда сіздер жаңағы бірге бір қосып алатын болсаңыздар семьядағы екі адамға дәрумен алып тұрсыздар деп есептеуге болады жаңа мен сіздерге жаңа коктейльді айтып кеттім иә бізде жаңа үш түрлі коктейль бар деп міне соның детокс коктейль мына жерде кокоспен арналғаны мына жерде малина дәмі бардарды беріп отыр и қай қайсысында қолданып көріңіздер мен осы жол осы коктейльдерді көремі ба деп тұрмын өйткені менде алдыңғы белковый коктейльдерден бар сондықтан мен соларды соңғысын міне енді бастап отырмын алдыңғы біздің белковый коктейльдерді білесіздер спелае диня сосын жаңағы мына шоколад шоколадпен кәдімгідей жаңағы ароматный капучино деген иә жаңағы сондай түрі сосын кейін клубничный мороженое деген үш түрі бар ал енді соған мына жаңағы детокс пен слейм коктейльдер қосылып отыр ал одан кейін мына жаңағы диета жағын ұстап тұрған жалпысы дұрыс тамақтануға бет бұрған адамдар болса мына сорпа үш сорпаның үшеуі де дәмді үшеуі де керемет үшеуін қолданып көрдік ұнаттық ә, бекерді бұндайды ішпей үйренбеген менің өзім ұнаттым жалпы сөз бательдің нәрселері қандай өнім келсе де бәрі жақсы болып келеді сосын женшен женшен елу тирог дегеніңіз табиғи жолмен шығарып отырған біздің жаңағы стресс мына жаңағы миға келген нагрузка жалпысы жаңа шаршау шалдыққан кезде адамға табиғи жолмен күш қуат беретін энергетик болып табылады міне соны да беріп отыр антистресс осы антистрессті менен сатып алып ішкен кісілер кәдімгідей ұйқы дұрысталып кәдімгідей жаңа нервіңіз жақсы болып қалады екен деп қайта қайта сұрап алып жатыр сондықтан осы антистресске де назар аударыңыздар сосын кейін а е витамин а витамин білесіздер иә ол көзге де өте жақсы емдік әсерін береді сондықтан а е витаминінің арқасында сіздер көздеріңізге де теріге де жалпысы давленияға да деп өте көптеген жаңағы осы екі витаминнің жетіспеушілігін жеткізу арқылы денсаулықтарыңызға жақсы қосымша витаминдарды алатын боласыздар мынау жаңағы гидроколоидный патча дегендер мына беттеріне қайта қайта угри шығып мына кәдімгідей ісіп беттері бөртіп кететін адамдар осы жаңа пачоны мына түкте тү білінбейтін бір жаңағы жылтыр сияқты сондай пачолар екен соны жаңағы жабыстырып қойса ар жақтағы ірінің бәрін жаңа бері қарай сорып алып шығады да шығуға дайындайды екен бірақта та сіз жұмыста жүргенде немесе көпті, көпшіліктің орнында жүрген кезде үстіне жаңа қыздарә өздерінің макияждарын жағып қойса ар жағында ғана қызарып тұрған мына жағы жары болып тұрғандарыңыз білінбей қалады екен сондықтан бұл өте жақсы енді енді жаңа тер бүлініп келе жатқан кезде сол жаңа ар жақтан дым қалдырмай бәрін бері қарай тартып алып шығарып тазартуға үлкен көмегін көрсетеді екен сосын кейін биостикер для нормализация давления яғни жаңағы қан қысымды қалыпты жағдайда ұстап отыруға арналған осы биостикрді қолданған апалар таңғалып отыр жақсы екен е, бұл маржан жақсы екен е, деп сөйтіп айтып отыр әрине жақсы бұл жерде таңдалған өнімдер келіп отыр енді бұны сіздер кіндіктің оң жақ сол жақ немесе кіндіктің астына кіндіктің үстіне немесе та аяқтың өкше жағына қарай өздерінің бір жаңағы жабыстыратын жері бар соған жабыстырмас бұрын кәдімгідей біраз сол жаңа қай жерге жабыстырайын деп ойлап тұрсыз сол жерге біраз алақаныңызбен жаңаы үйкеп үйкеп массаж жасағанда сол жаңа мына биосирді жабыстыратын жер қызады ғой қызған кезде сіз сол жаңағ массаж жасап қыздырған жеріңізге осы тура мына фотосуретте көрсетіп тұрған мына магнитті жабыстыра саласыз болды жаңа сегізден он екі сағат тұруға болады түнде жабыстырып қойып таңертең алып тастауға болады сонда сіздің табиғи жолмен өзіңіздің биорегулятор ретінде қан қысымыңызды тұрақтандырып береді үшінші бетті ашайық барлығы он беттен тұрады мынау енді жаңағы буын бұң буынға арналған мынау ер азаматтарға арналған потенция болған кістерге аденома простата болған яғни қуық астында без шошынған кісі болса жалпысы қуықтан қиналып жүрген кісілер болса несеп жолы шыққанда ашып ауыратын кісілер болса осы мужской шайды қолданатын болса емдік әсері жақсы кешікпей осы жаңа каталогта көрген шығарсыздар тағы да ер азаматтардың осыған ұқсасы жаңа капсуласы бар еді ол одан сайын жақсарып тағы да басқа күшті болып шығып жатыр екен мынау депантенол депантенолды жаңағы жас ә, не жаңа босанған әйел омырауы жаңағы ұшы ұшталып кетіп ана ұшы жаңағы омырауының ұшы ә, жаңағы тілініп кетіп ауыртатын болса соған жағу арқылы емдік әсерін ала алады жалпысы терге жағу арқыл тердегі ауру сырқау жаңағы тағы да басқа укус насекомый дейді мысалы жаңағы қандай бір жан жануар жәндіктің шағып алған кезінде немесе жаңа бір кесіп алған кезінде немесе жалпыс тердің құрғаған кезінде деген сияқты жан жақты емдік қасиетке бай бұл депантинолдың сыртында жаңағы шырғанақтың май қосылған өнім болып табылады осы өнімді қолдану арқылы сіздер мына бетке шыққан угридан тартып ә, көптеген ауру сырқауға ем шипа ала аласыздар өздеріңіз оқып көрсеңіздер бәрі түсінікті жазулы сосын кейін мына батончиктар күшті енді бұл батончиктарды үнемі ос осындай шанстарды алып отырамын жиендеріме де беріп отырамын өзім де күндіз бір мезгіл жаңа бір уақытыңыз тимей жатқан кезде қолыңыз тимей бір су тамақ ішпей шыққанда қолдансаңыздар күшті кәдімгідей ем береді міне жаңа черниканыкі көзге жақсы мысал и жаңағы клубника со сливками деп түгел бес түрі бар өзі бес түрінің де дәмі керемет сосын кейін фолевая кислота олевая кислотаны аяғы ауыр әйелден бастап жай қарапайым бала шағадан тартып бұны жаңа ересек адамдарға дейін күнінде болмағанда бір мезгіл қолданып отыру арқылы біз өзіміздің жаңағы қанымыздың ә, тобындағы неше түрлі жетіспеушілікті жеткізуге и жалпысы жаңағы б витаминінің арқасында қан тамырлардың жаңағы сосудистый стенка дейді қан тамырлардың жаңағы қабырғаларының берік болуы деген сияқты процесстерға өте жақсы емдік әсерін береді арзан тұрады сондықтан осы өнімді алып өздеріңіздің жаңағы рациондарыңызға күнде бір ақ мезгіл жаңағы су тамақтан кейін тілдің астына салып отырсаңыздар нұр үстіне нұр болар еді одан кейін мына жаңағы екі түрлі сабын жаңа мына екі түрлі сабынды алуға кеңес берем екеуін де қолданып отырмыз жаңағы ақ киімдерді мына жаңағы ә, мило пятновыводитель деп жаңағы қырық төрт жүз отыз үш мына жоғары жағында тұрған сабын күшті қылады жаңа недердің ер азаматтардың ақ срочка ақ сорочкалар қайда анау ақ көйлектер соларды манжеттер қайда мына қолының манжеттер мына жағасы тойға бір жолдасыңыз ә, жейдені киіп барады да сосын кейін ол жаңағы көйлекті әкелгеннен кейін сіз міндетті түрде жуып жатасыз сонда осы сабындармен жуатын болсаңыздар манжеттің кірлері тез кетеді аппақ носкидің жаңағы табаны кірі тез кетеді мынау жаңағы многофункциональный сода солай өте жақсы емдік әсер өте жақсы ағарту процесстарды өте жақсы кірді да алу процесстар жүргізеді ұнайды екеуін де қолданамын қазір менде чуть чуть қалған еді міне тағы осы жерде берген екен енді қараңыздар куркумин куркумин иммунитетті көтеруге барлық ағзадағы келіпке иммунитетті көтеруге емдік әсерін береді сосын гинко билоба гинко билоба сіздердің есте сақтау қабілеттеріңізді жақсартып миға кислородты толық құйылуына мүмкіншілікті бергізеді сондықтан бұған да назар аударыңыздар бәрін алғың келеді ғой сосын е, шампун шампунь гидробаланс жақында ғана қолданып біттім тағы да бір қосу бір акциядан алған едім міне қайта берген екен бұл енді шаштарыңызды кәдімгідей жылтыр и майда қылып күшті қылып береді ә, енді мумио алтайский міне жаңағы чагамен бұл өнім енді асқазан ішкі құрылыстан тартып желудочно кишечный тракттан тартып мына жаңа бүйрек тестерме он емдік әсерін жақсы болғанда жақсы береді онкологияға да емдік әсерін береді ә, төртінші мынау енді ә, алдында қолдандым осы өнімді осы кремдерді қолданған енді жаңадан шыққан кезде қолданған едім сондықтан мен енді бұларға перерыв жасағалы біраз уақыт болды бұл енді ә, жаңа magic формула ку десять м три тысячи дегендеріңіз осы күндізгі түнгі көздің айналасы бәріне жағылады ал енді қазіргі тұмау сырқаудың кезінде міне пастелка алтеіңіз алте и женшенің жаңағы мына күш қуат беріп энергия беретін осындай жаңағы таблеткалары күшті емдік әсерін береді мынау ходовой таблеткалар тұмау сырқаудың кезінде ал мына біздің міне онко напиток осы онко фита чага шиповникпен ә, жақында ғана қарлығаш ә, өзінің інісінің жаңағы сіздерге результаттарын айтқан енді ол кісі тағы бір өзі кәдімгідей болған, болған мен айтам деп еді ол кісінің тимей жатыр сондықтан бізде осы сусын арқылы и жаңағы басқа да онкологический дәрігерлердің өзінің берген өнімдері арқылы біздің чага ө, жалпысы чага арқылы ыы онкологический ауру сырқаудан ем шипа алып жатқан адамдар өте көп сондықтан осыған назар аударыңыздар сосын балқарағай шайыр құн ағынмен мужской проблема женский проблемаға жақсы мына жаңағы балқарағай шайыр аю мен бұл жүрек жүрек қантамырдан қиналатын адамдар қан қысымнан қиналатын адамдарға өте жақсы таптырмайды и сосын мына капсула при гипертонии нарушение работы сердца алтай биоформаттікі Ә, бұл да жаңағы қан қысымы көтерілетін жүрегі қағып кететін аритмия болатын сондай сердечный приступ берген ишемический приступ берген э, тахикардия ана макикардия дейсіздер ма не дейсіздер ана жүрекке қатысты бүкіл ауру сырқауға емдік қасиетін жаңа бере алатын өнім сосын кейін бұл енді бауыр мен өтке арналады капсула при дисфункции печень дегеніңіз бауыр мен өтке арналған бауыр жаңағы көлемінен үлкен, үлкен болып кетсе бауырды май басса е бауыр жаң немесе қатықпаса, бауыр немесе құрсық қалса немесе бауыр көлемінен өте үлкен болып жаңағы мына қаншама біздің ағзамызда токсин улы заттармен күресіп жағдай кеткен болса осы өнімді қолдану арқылы сіздер бауыр мен өттің қоюланған өттің жаңағы дұрыс жүрмей қалған өттің протоктарының тоқтап қалған өттің қоюланғанның кесірінен болып ижога беріп жатқан жағдайда осы өнімді қолдана аласыздар мына бауыр мен өтке арналған жаңағы алтай биоформаттың өнімі осыны мен өзбей төрт бес ай іштім қазір енді кіте үзіліс жасап отырмын өйткені кешікпей тағы жүгіріп жатырмын страховкам дайын болғаннан кейін тағы да ә, неден өткім келеді толыққанды қан тапсырып соямды қант и сосын холестерин жаңа витамин D ә, тағы не болып жатыр не өзгеріс болып жатыр білгім келеді сондықтан осы өнімдерді біраз бауырым кіте май басқан соң кейн осы өнімдерді біраз үздіксіз тура натальяның назначениесы бойынша май июн айында жүгірген диагностикам бойынша қолданған едім енді соның нәтижесін көретін кез келді биотин биотинді терге проблема шыққан кезде сосынкен шашыңыз қою жаңағы әдемі болып дұрыс өссін дейтін болсаңыздар осы өнімді қолдана аласыздар бұл енді шаш тырнақ жаңағы мына тердің күтім дегендеріңіздің барлығына таптырмас жаңағы витамин болып табылады сосын кейін мынау сыворотка ә, морской коллаген тағы да күшті бұл күте сұйық ақшыл кәдімгі сұйық бір прозрачный келген мынаның кремі бар ол екі деген өмірімен ол болғанда кәдімгі аппақ крем болып табылады бір екі деп жаңа сыворотканы таза бетке осыны жағып сосын осы сіңе салысымен ақ кремін жаққан күшті болады мынау енді жаңағы тырнақтың мына кутикула деп жатады ғой мына жаңағы тырнақтарыңыздың мына жан жағының бәрі жалбырлап кетпей мына тері дұрыс болу үшін соған арналған кәдімгідей арнайы ә, жаңа емдік қасиетке бай сондай май болып табылады алтыншы бет алтыншы бетте міне жаңа морской коллагеніңіздің міне нөмір екі деген жаңағы ақ кремі деп тұрған осы бір екіде өзінің цифры бар содан қарап өздеріңіз жағасыздар ал енді кальций кальцийді да ішкеннің мәні бар екен кальцийді да ойбай кальций екен деп бет іше беруге болмайды екен кальций цитрат ішінде ең жақсы болып саналады екен сосын кейін кальций ішкен адам естеріңізде болсын магний бес есті қосып ішетін болсаңыздар бір біріне үйлесіп бір біріне емдік әсерін күшті береді сосын кейін кальцийді тағы да витамин д тримен қосып ішкен өте жақсы екен кальцийді витамин б группен ішкен жақсы болады екен сондықтан кальций осы цитрат байытылған фито формуламен болғандықтан біз осы өнімді ішу арқылы қанымызды сұйылту процесті жүргізе аламыз буын буын сүйегімізге де емдік әсерін бергізе аламыз ауыз қуыс тістен тартып жаңағы шаштың түспеу деген процесстардің бәріне осы кальций қатысатын болады ал мына кремді алдында қолдандым жақында ғана біткен бұл енді жаңағы премиум Ө, деген тағы да иісі де әдем келген жақсарту процессі үздіксіз үш ай қолданған кісілерге кәдімгідей көздің айналасы мына жаңағы мимический машина дегендеріңіздің бәріне емдік әсерін беретін сондай крем болып табылады иісі де өте әдемі жалпы бізде кремдердің бәрінің иісі әдемі енді мынау жаңа моделирующий тұз денеге арналған о бұның иісі керемет алып көріңіздер қолданбаған болсаңыздар қолдан көріңіздер жаңа ұнатасыздар одан кейін дезодоранттар иә мына мужской женский дезодоранттар кәдімгідей жаңағы ә, духи сияқты иісі бар сондай приятныйдар одан кейін міне шаштың жаңа жаң, зімбір қосылған и қызыл бұрыш қосылған шампунь менің ұлымның жақсы көретін мен маскасы осы сондықтан осыны қолданыңыздар қою ә, жаңағы сары келген түсі бар сондай шампунь мен сондай маска болып табылады сосын кейін мына ә, сыворотка флюид деген кәдімгідей бір мезетте сыворотка мынандай екі түрі бар міне бір мезетте кәдімгідей жаңағы бұныңыз Ө, бетке сарысу ретінде де қолдана аласыз крем ретінде де қолдана аласыз два в одном деген сөз ғой сондықтан бұны керуі мына көгін қазір мына көріп тұрғандарыңыздай мына беттің ылғалдылығын айырылтып қалған кісілерге қолданса жақсы болады ал анау екіншісі болғанда ол жаңагы жасарту процессті жаңағы жүргізем деген кісілерге жақсы сосын кейін мына екі бетті тазартатын гель умывание жаңегі мына көк тұрған ол термальный вода и мынау жаңа фруктовый екеуінің де бағасы бірдей ұзақ уақытқа жетеді өтті жақсы беттеріңізді жаңағы тазартып береді әсіресе жаңағы пилингі қолданғаннан кейін жалпысы осы өнімдерді қолданып осы жаңа гельдермен беттеріңізді жуатын болсаңыздар беттеріңіз тартылып кәдімгідей жылтырап күшті болады сосын кейін түн болса ночной кремдеріңізі жағып аласыздар ж мына енді тональный кремді алып дұрыс қолданып жатқан кісілер ұнатады но енді өз басым жақсы білмеймін қолданбаймын да сосын кейін мына крем лифтингі жаңағы қара ұлудың осы ә, сериясын халық өте жақсы ұнатады алып қолданып үйренген кісілер қолданып жатыр мен жолдасыма қолдандым ұлыма қолдандым қазір кіші қызым қолданып жүр міне бәрі қара ұлудың процесстар мынау жаңағы ә, ненікі аяқтікі и мынау көздің қабағыныкі сосын кейін осы сstraйк ә, тушты қолданған кістер жаңбырлы қарлы кезде сонда жаңағы ақпайды деп айтады сtрaйктың помадасын да алатын кісілер ұнатады енді мынау жаңа пилингідар мынау жұмсақ огурцыдың пилингісі мынау папаяның пилингісі ал енді сегізінші ә, бет бұл жерде мына жаңа уно дегенді шынымды айтайын мен қолданып көрген жоқпын мен жақсы білмеймін менен осыны аса көп адам алып көрген жоқ Бірақ та дұрыс біліп қолданған кісі ана жаңағы беттеріне неше түрлі угри шығатын кісілер қолданады екен ал енді с витамин с витаминнің сериясын толыққанды қолданамыз дәл қазір менің жолдасым мен күйеу ә, жолдасым ұлым екеуі осы серияны қолданып жатыр сосын кейін шунгиттің жаңыз, қолдың аяқтың кремдері папаяның жаңағы өтті құрғақ болып кеткен мына қайта қайта теріңіз құрғай беретін химикат көп қолданатын кісілерге өте жақсы осы крем осы кремді көбісінде менен орыс орыс кістер алады сосын кейін маска жаңағы акулыдікі міне мына екі түрлі пенканы да беріптір мынау көбік түрінде бағанағы гель түрінде болды сосын кейін осы көптен бір мына снижение веса фитокомплексті бермеген осыны беріп отыр екен міне осыны да тек қана осыны қолданып үш ай алты ай қолданғанда бәленбай салмақтыстадым деген чечен ингуш Балгар, и сосын кейін болгар и орыс ұлтының адамдары бар а, енді мынау жаңағы фитокомплекс бұл енді ауру сырқаудан кейін ағзаны қалыпты жағдайға келтіргенге өте жақсы емдік әсерін береді сегізінші бет сегізінші бетте иммунитет дәл қазір отбасымен осы иммунитетті қолданып отырмыз өйткені қазір иммунитетті мына жаңағы тұмау сырқау жүріліп жатқан кезде көтеріп өзімізді өзіміз қалпымызға келтірмесек болмайды сондықтан осы иммунитет фитокомплексқа назар аударуларыңызды сұраймын қоңыр түсі қоңыр түсі бар келген капсула бірақ бірақта өте жақсы қоспасы бар сондықтан бұл өнімге де назар аударыңыздар ал енді кімде варикоз бар кімде жаңағы Ө, мысалы геморрой бар сол кісілерге осы венофацильдің фитокапсуласын ішуге кеңес береміз күнінде жаңа екі мезгіл таңертең кешке ас су тамақтан отыз минут бұрын қолдансаңыздар как раз міне біреуін аласыздар екіншісі тегін жетіп келеді деген сөз жаңа мынандай енді әйелдердің косметикаларын қолданып көрген жоқпын сосын черника черниканы үздіксіз қолданып келе жатқан біраз менде клиенттер бар жаңағы көздің тамшысын алады черниканы алады одан көздің тамшысын алады келесі жолы афталмофацельдің капсуласын алады көздің тамшысын алады сосын кейін мына омеганы алатын кісілер бар сол кісілердің нәтижелері қазір жақсы болып жатыр сондықтан міне көзге десеңіздер черникаларыңыз тұр міне омеганың бізде екі түрі бар мынау қазір детский доза 350 жүз миллиграмм мировой единица бұл детский доза дегендеріңіз жаңағы күнінде балаға өзінің жас ерекшелігіне қарай бір мезгіл екі мезгіл үш мезгіл деп сөйтіп он екі жасқа дейін береді ал үлкендердің дозасы жаңа бізде бір мың миллиграмм бар жаңа жоғарыда өтіп кетті сосын маточное молочко маточной молочкоға тоқталғым келеді а, бұны жаңа босанған әйелдерге босанбай тұрып бергіздіртіп кейбір кісілер шамасы келмеді да мынау сәл қымбаттау тұрады босанғаннан кейін алып қолданып бізде менді алдыңғы балаларымды дұрыс емізбеген едім сіздің мына дәрі дәрмегіңізден ба білмеймін қазір балам жақсы еміп тоқ өте жақсы болып жатыр сүтімді жақсы майлы қою деп айтты дәргеріміз деп қуанып жатқан адамдар бар балам тыныш өсіп жатыр деп ұйқымда тыныш деген сондықтан маточное молочконы баладан тартып еңкейген қартқа дейін береді и сосын кейін ә, босанған әйел босанбай жатқан әйел аяғы ауыр жүрген әйелдерге бергізуге болады босанған әйел ішетін болса сүтті өте құнарлы қою болады соның арқасында жаңағы риза болып отырған әйелдердің айтқанындай ұйқысы дұрыс болады өзінің баланың да ұйқысы дұрыс болады баланың да қарны тоқ болады и ә, жаңағы ана да өзі тыныш болады міне ал енді мына жерде биокрем нативный проктологический проктологический биокрем геморройдікі бұны геморройға ә, қолдану арқылы ә, менің жолдасым жақсы нәтиже көріп отыр енді ә, үнемі шофер адам болғандықтан бұл профессионалдық ауру сондықтан бұны біз натальяның назначениесы бойынша үзбей өзіміз жаңағы қолданып келе жатырмыз оның сыртында жаңағы жоғары жақта мен сіздерге геморройға варикозға деген фито жаңағы венофатилдің капсуласы қайда вот сол капсуланы іше отырып геморрой варикоз адамдар и сосын кейін осы жаңағы ә, геморройға тік ішіне қарай кіргізіп не сыртына қарай да қойып отыратын болсаңыздар сосын кейін ә, жаңағы ректальный капсуланы геморройды қолданатын кезде осыны да жағып жіберіп барып қолданатын болсаңыздар свечаларды жаңағы чаганы мумия очищенный сто процент свечаларды салатын кезде сонда да осыны қолданып салатын болсаңыздар полный комплекс ем аласыздар о крем паста крем пастан енді айтарға сөзім жоқ бұны енді бәріңіз де біліп отырсыздар ғой сондықтан осы крем пастаны қолдану арқылы өздеріңіз өз мынал әйіл, әйелдердің жұмысын жеңілдетуге болады никіл ыдыстарды қандай әдем жарқыратады сондықтан көріңіздер бұл мен аяқ киімді де тазартады бұл в общем короче жаңағы чуда ғой жан жақтағы өнімдерге қолдана аласыздар ыдысқа да қолдана аласыздар былай ванна туалетке унитазға қолдана аласыздар қандай да бір жаңағы ә, бір жерді тазартамы десеңіздер подоконник дейсіздер ма пластик дейсіздер стекло дейсіздер керамика дейсіздер бәрін тазарта аласыздар ә, мына ә, гель для стирки алдында да бір қосу бірде берген құдайға шүкір дәл қазір қолданып отырмын жақсы тыныш ана жаңағы барабанға да быт болмайды и стиральныйдың жаңағы ана ә, не сухой порошокт салатын жеріне мынау жаңағы қою келген осы келді құя рахат жаңағы жаң жаққа деп жабысып быт болмайды в общем иісі де әдем келеді кірді де жақсы алады сондықтан осыған да назар аударыңыздар ал енді жақсылап тұрып осы жасылмай жаңағы тамаққа шашатын спрейге тоқталғым келеді бұны қолдану арқылы сіздер ангинаға да емдік әсерін бересіздер тамақтарыңыздың құрғап тұрған тамақтарыңыздың мына жаңағы ә, мына бөбежектеріңіздің бір біріне ісіп кеткен деген процестің бәріне жақсы емдік әсерін бересіздер осыны енді жаңағы жасылмайды кәдімгідей жүз грамм ыстықтау суға араластырып жіберіп спринцование жасап мына тамақтарыңызды ғы дегізіп әдемілеп жаңағ шайып шайып жіберіп алып барып сосын кейін мына спрейді шашып шашып екі сағат сайын қатты тұрған кезде екі сағат сайын шашсаңыздар жақсы одан кейіннен төрт сағат сайын шашыңыздар кейіннен сосын алты сағат сайын деп сөйтіп мына тамақтарыңыздың ауырғаны мына жаңағы іріндердің бәрі жаңа қайта қайта мына жұтқындырмай тұрған қызарғанның бәрі толыққанды емделгенше қолданған дұрыс болады осыны бір қосып бірге беріп отыр екен шанс алып алыңыздар өкінбейсіздер өйткені алда тағы тұмаудың неше түрі бар деп жатыр мына маска кәдімгідей көпіршік болатын маска е, ұлым жақсы қызығып қолданады бірақ та өзімде сол ұлым қолданғанда қолданамын омеганың да міне екінші түрін беріп отыр ә, бұл балық майыныкі бағана зығыр майынікі болған бізде детский омеганың екі түрі бар 350 жүз елу миллиграммдық мынау балық бағанағы зығыр майынікі яғни біреу өсімдіктен біреу балық майынан алынып отыр енді бұны тексеріп көрген адамдар көп ойбай морозильникке салып еді қатпады рас екен жақсы екен деп айтып жатыр енді натальяға айтып сұрап едім бізде бәр нәрсе тексеріліп алынған сондықтан алаң болмаңыз ну тексеретін ел тексере берсін бірақта мына жерде өнімдерден сіз ұялмайсыз деп айтқан сондықтан бұл жерде бателдег өнімдер ұят емес міне атақты лимфа капсымызды берді міне лимфа капсты енді Ә, алда көктем келе жатыр енді көзді ашып жұмғанша осы екі ай өтеді де шығады міне қазір ә, январдың уже міне он бір он деп тең жартысына да келейік дедік уақыт зымырап жатыр сондықтан енді ұзақ алты айлап жаңағы бір жылдап лимфа қабыс ішпеген болсаңыздар барлықтарыңызды лимфокапс ішуге шақырамын осы лимфакапсты ішу арқылы қою қан сұйылады сапасы сұйық сапалды болады он екі мүшеңізге емдік әсер толыққанды жүрілетін болады мынау енді аққайының шайы дәмі күшті шөлді қандырады әсіресе жазда өте күшті болады бұл да жаңағы очистка организмға жатады мынау жаңағы ж сли сорок ә, плюс дегендеріңіз жас ерекшелік қырық жастан жоғары адамдардың жалпысы ақырын салмақты тастауына бірақта тастағанда да бет алды тастамай денсаулығын сақтай отырып қалыпты жағдайға келтіруіне мүмкіншілікті бергізеді бұны мен осыдан екі ай бұрын ішіп біткем курс ем ретінде енді мынау жаңағы капли для нос мына мұрынның тамшысын алатын менде бір төрт бес ақ адам бар үзбей алады ғой сосын мен сұрағам жақсы ма деп өйткені менде қолданатын шанс жоқ та енді и жасылмайды ғана қолданамыз да бәрі жақсы болып кетеді да осыны қолданатын шанс шыққан жоқ сөйтіп едім мә күшті деп тұр ғой екеуі орыс кісі екеуі өзіміздің қазақ кісілер сол төрт кісі алады сол кісілер аңдып отырады осыны сондықтан қолданып көріңіздер ал енді жаң алтын маска алтын маска енді, хит маска сондықтан көріңіздер енді мынаған тоқтала кетейін мына гель лубрикант интимный деген ыыы мына уже жолдастар қайтыс болып кеткен мына жаңағы қарым қатынаста көп ұзақ уақыт болмай жатқан жалпысы мына жаңағы климакс болып кеткен етек кірі келмей қалған бірақ та жаңағы қиналып жүріп мына не матка созылып кеткен деп әртүрлі жағдай болып жағдай кетіп жүрген адамдар болса сондай жағдай кетіп жүрген адамдарға сол жаңағы суық ысты болып құрғақ болып тұрған сол маткаға жаңа еріне де ақырын ішіне қарай да жағып қолданатын болсаңыздар бұл кәдімгідей жаңаы құрғақшылықтан сіздер сақтандырып сол құрғақ болғаннан кейін қышынады екен содан сіздер сақтандырады ал мына бамбуктың жаңағы зубная пастасы үнемі қолданатын да бар біз енді берілгенде әртүрлі жағдайда қолданамыз сосын кейін мангустинің сосын кейін мангустинің жаңағы несі бұл сухой порошогы бұны енді артық салмақ тастаймын деген кісілерге өте ыңғайлы қара масканы дейін беріпті қара маска енді мұрынның үстіндегі әлгі жаңағы аппақ болып болып тұрған ана қара қара черный точкаларыңызды алып түседі өтті жақсы емдік әсерін бер ә, жаңағы лечебный процессті жүргізеді ал осы ә, мына крем заполнитель дегенді постоянно алатын кісілер бар сол кісілерден сұрасақ ой мынауңыз той домалаққа баратын кезде мына бет ауыздың ыңғайсыз болып тұрғанына жақсаңыз ойбай сізді құлпыртып жібереді деп айтады сондықтан осыны да өздеріңіз көріңіздер мен енді басында бір тексеріп көргем бірақта менде көп сондай әжім болмағандықтан мен дұрыс іштемесін түсіне алмадым карандашты да жақсы деп жатады сосын микадатин мика датин мика да енді аяқтың ана жаңағы ә, мына саусақтарының арасында жара шық кететін қотырланып кететін кістерге өте жақсы емдік әсерін береді сондай арнайы противогрибковый крем болып табылады ал мынау ә, дол болғанда ол псориазға арналған мына шаштың түбірінен тартып денеңізге әне мына жерге псориаз болып шыққан кістер осы өнімді қолданып та іштей кейбір кісілер ақшасынан болып ала алмаса да осы өнімді қолдану арқылы өте жақсы емдік әсерді алып отыр осы эфирмен ал енді бұл эфирмен аяғы ауыр жүрген кісіге жаңағы кәдімгідей өздері не жасап тампон жасап қолданатын болса геморройға да жақсы и бұл жаңағы ауру сырқауына созылған немесе қандай да бір жаңағы тыртық болып қалған ә, сондай кездерде жағып алып осы эфир минді қолданса тыртықтар да кетеді одан кейін осы менің арқасында сіздер гайморит бірінші жасыл майды мұрынға тамызып түшкіріп түшкіріп тазартқаннан кейін сосын кейін сіздер жаңағы эфирминді ары қарай тамызатын болсаңыздар ашытпайды ке жаңағы ақ жасылы келген сондай сұйық май бұл и кейбір кісілер о деп жатады өзім өзім енді кәдімгідей шөптің иістерін сездім мен не шөптен жасалған сондықтан бұны гайморит болған кісілер трундучка қойса да болады ал жаңағ жасыл маймен жаңағы тазартып алып мұрынды әптен жаңағы түшкіріп сімбіріп қақырынып болғаннан кейін сосын осы жасыл майды жаңағы бұрындарына тамызу арқылы гаймориттан да құтылып жатқан адамдар бар геморройдан құтылып жатқан адамдар бар жалпысы күйікке де өте жақсы емдік әсерін береді но битик жаңағы салмақ тастаймын деген кісілер кіндіктің тұсына жабыстырады бір жабыстырғанда жиырма сегіз күн үздіксіз жабыстырған жақсы екен сонда кәдімгідей объем кетеді екен ал мынау балалардың әдемісі бар ә, гель пенкасы мынау карандаштар карандаштар и соңғы он бірінші бет соңғы он бірінші бетте қазір не берді екен көрейік сондықтан құрметті серіктестер міне бір қосу бір акциялар ә, берілгенде өте жақсы мұқият назар аударыңыздар мынау жаңағы аяқтың өкшесіне осы жыланның кремдерінің бәрі күшті осы беттікін алсаңыздар да қолдікін алсаңыздар да аяқтың өкшесін алсаңыздар да аяқтың өкшесі мап майда болады әдемілеп ана жаңағы жуып тазартып алып жағатын болсаңыздар күшті болады сосын мынау шаштың көп түсіп жағдай кетіп сирек болып қалғанына осы жәншені маскасы мен шампунін қолданатын кісілер көп бізде міне пантовое омоложение берді менің жолдасымды тыртықсыз 380 вольттан жаңағы күйік қалған кезде далаға шыға алмай беті қышынып жағдай кеткенде сауықтырған осы пантовое омоложение осы майды жағу арқылы біз қазіргі жағдайымызға жеткенбіз сосын и күйікке де жақсы тыртыққа да жақсы жалпысы Ә, жаңағы үлкен әйел адамдар енді жаңа да, дардай жасқа жетіп отырған апаларымыз аға жаңа ағаларымыз беттеріне жағып отырса беттің жаңа әжім беттерінің жаңа ылғалдылығын бәрін жақсартып жақсарту процесті жүргізеді массаж жасағанда қолдансаңыздар бала температура шыққан кезде жағатын болсаңыздар 15-20 минутта баланың температурасын үлкен кісінің температурасын түсіреді неге өйткені бұны жаңасыз сіз бүкіл денеге жағып массаж жасап ақырын сылап сипаған кезде сонда жаңағы бұл сіңеді да сосын кейін зат алмасу процесін қалпына келтіру арқылы жаңағы біздің температурамызды өзінің қалыпты жағдайында төмен түсуіне әкеп соқтырады жалпысы температура қатты көтеріліп жатқанда түсіруге болады әйтпесе енді температура балаға да үлкен кісіге де жаңаы көтеріліп ағза күресіп жаңа иммунитет күресіп жатқан кезде апарып антибиотикті беріп неше түрлі парацетамолды беріп жаңағы күшпен тоқтатуға негіз болмайды екен сондықтан осы пантовое омоложение қолдануға шақырамын сосын кейін шунгиттің жаңағы растиркасын қолданған жақсы оны хотя ойбай температурада болмайды дейді та біздің практикада шунгиттің растиркасын кеудегі арқаға таванға сөйтіп жақсылап тұрып жаңағы жағатын болсаңыздар сіздер наоборот баланың температурасы қалпына келеді оны енді бәленпай баладан бәленпай кісілерден өзімнің клиенттерімнен бала шаға жиендерімнен өзім көзім жеткізіп көріп келе жатырмын нау женшен пудра натуральный тісті жууға да жаңағы маска қоюға да бәріне бәріне қолдана аласыздар мынау ниткалар келген жақсы қолданамыз мына неде жақсы пилка да жақсы күшті екен бір пилкалар біраздан кейін бір жаман болып қалушы еді бұл жердің пилкалары жақсы екен бірақ әнеуір бір цветочкасы бардар түсінбедім оны неменеге қолданатын ол пилка маған ұнаған жоқ мыналар ұнайды сөйтсек оны қызым айтады бұл тырнақтың бет жағындағы лакты алады дейд ма бірдеме дейді енді мына пластер пластырларды мына жаңағы тұмау сырқау болып жағдай кетіп бас ауыр простода болған кезде түнгі күндізгі деген бар мұрның үстіне немесе жаңа алтыншы жетінші омыртқаға жабыстырып қоятын болса өте жақсы емдік әсерін береді мынау полоска для очищения жаңағы черных точек тоже мұрнның үстіне мынау бағанағы жаңағ женшенің маскасын беріп еді мына жерде шампунь да беріпті міне осындай өнімдерді беру арқылы он бір беттен тұратын бәленпай жаңа жан жақты қарастырылған жаңа бет күтім тері күтім дейсіздер ма жоқ денсаулыққа дейсіздер ма шаш күтімге дейсіздер ма бәріне арналған осындай бір қосу бір акцияларыңызды беріп отыр күніміз сәтті болсын үлгеріп ертең яғни 12.01 2023 жыл сағат астана уақытымен он үш нөл нөлде сондықтан заказдарыңызды беріп үлгеріп алыңыздар